Сочиде өтіп жатқан паралимпиада ойындарында қазақстандық шаңғышы Александр Калядин 20 шақырымдық жарыста 13-ші орын иеленді. Бұл туралы Қазақпарат хабарлайды. Айта кетейік, Александр шаңғымен қатар биатлоннан да өнер көрсетіп, 7-ші орыннан көрінді. Ал паралимпиаданың бұл жарысында алтын мен қола жүлде ресейлік Рушана Минегулов пен Владислав Лекомцевке бұйырды. Күміс алқаны Илка Тамиста иеленді.